Қазіргі таңда бірінші сыныптың бағдарламасында әліппенің орнына сауат ашу пәні оқытылып жүр. Әліппенің бағдарламасы балалардың деңгейіне сай жеңілдеу болса, сауат ашудың бағдарламасы күрделі. Сондықтан мектеп табалдырығын жаңадан аттаған балаларға бұл сабақты түсіну қиын. Парламент депутаттары Бекболат Тілеухан мен Нұрлан Дулатбеков білім министріне бірінші сыныптың бағдарламасынан әліппенің алынып қалғанына өкініш білдіріп, қаншама уақыттан бері оқытылып келе жатқан оқулықты мектеп бағдарламасына қайта енгізуді сұрады. Бұған дейін оқушылар әліппе ғылым анасы деп келсе, бүгінде балалардың сауат ашу оқулығы қоғамның жарасы болып тұр. Себебі әліппенің орнына сауат ашу пәні енгізілген. Әліппеде тек әріптерді сөз құрауды ғана үйрететін. Әріптермен сөз жасам, балалардың жас ерекшелігі мен қарым қабілетіне сай болатын. Ал қазіргі сауат ашу пәнінде әріппен сөз құраудан басқа сыни тұрғыда ойлауға алған білімін сараптай білуге үйретеді. Ал мұндай сабақ мектепке енді келген балаларға ауыр тиюде. Сандуғаш Хасенова көпбалалы ана. Балалары бұған дейін де әліппен оқыған және әлі де оқитын баласы бар. Білімнің негізі осы әліппе деп ойлаймын өз басым. Сол әліппеден бірдей білім алу керек деп ойлаймын бастауыштағы. Басталғанда бірінші сыныптың ата-аналары солай деп ойлаймыз. Заманына сай болып өскенін біз бәрі атана армандайтын шығар. Бірақ дегенмен сауат ашу деген пәнді әліппенің бірден өзгертіп сауат ашу болып кеткенін ата-аналар өзі түсінбей отқанда әріп танымайтын бала қайдан түсінетінін білмейді. Оқулықтар бірнеше баспадан шығатындықтан әрқайсысының бағдарламасы әртүрлі. Әр мектеп сол түрлі баспаның кітабын оқытады. Бала мектепке баратын кезде ата-аналар кітап таңдап, оны іздеп тағы сабылады. Лингвистердің пікірінше қазақ тілінде 9 дауысты дыбыс бар. И, У дыбыстары дауыссыз болып белгіленген. Ал мектеп оқулықтарында И, У дыбыстары дауысты және дауыссыз болып оқытыла береді. 2013 жылы қазақ тілінің емле ережесі шыққан. Ендігі оқулықтарда осы ережеге сүйену қажет. Алайда көптеген кейінгі оқулықтарда ғылыми дәлелденген өзгерістер ескерілмейді екен. Этикалық принциппен жазып жүрген сөздеріміз бар. Немесе кейбір бұрын бөлек жазылып жүрген сөз тіркесі ретінде жазылып жүрген сөздерімізді бірге жазылып жатқан сөздеріміз өте көп. Кейбір жағдайда екі дауысты дыбыс қатар келген біріккен сөздерді бір дауысты дыбысты түсіріп жазып жатырмыз. Осылардың барлығы соңғы емле ережесіне сәйкес ендірілсе, оқулықтарда да қателер өте көп кездесіп жатады. Яғни бір сол бір жүйеге бағынбағандықтан. Реформадан көз ашпаған білім саласында қаншама жылдан бері оқушыларға әріп танытқан, әліппенің алынып тасталғаны өкінішті. Парламент депутаттары Бекболат Тілеухан пен Нұрлан Дулатбеков білім министрі Ерлан Сағадиевке әліппені мектеп бағдарламасына қайта енгізуді ұсынды. Тіпті Бекболат Тілеуханов Ерлан Сағадиевті жекпе-жек пікірталасқа да шақырған. Депутаттар қаншама жылдан бері оқытылып келе жатқан әліппенің мектеп табалдырығын жаңаттаған балаға өте тиімді екенін ескерткен. Әліппені ойлап тапқан ұстаздардың ұстазы, қазақ халқының ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Сондықтан да оған ревизия жасауымыз ол дұрыс емес. Бірінші сыныптың ата-аналары да кітаптың баланың деңгейіне сәйкеспейтіндігін, қажетсіз кітаптардың көптігін және сөмкелерінің 6-7 жастағы балаға тым ауыр екенін айтады. Бірінші класта да мен зерттеймін деген дәптер бар. Қалай зерттейді? Нені зерттейді ол? Осыны қандай адам түсірген? Программа очень тяжелая, на мой взгляд. Очень тяжелая. Там все одновременно, все им втирает, они бедненькие не соображают. Вот. И там много лишних учебников. Типа портфели очень тяжелые. Это естествознание, познание, познание мира. Вот эти три учебника, это вообще, извините, мусор. С работы приходит и до 10 вечера делает с ней уроки, она уже никакая. Потому что до нее это не доходит, ей тяжело. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші қарағанды телеарнасы.